Сәлеметсіздер ме, балдар, қалдарың қалай? Сабағымызды бастаймыз. Біздің бүгінгі сабағымыздың тақырыбы конденсаторға есептер шығару деп аталады. Конденсаторға есептер шығарамыз, иә? Оқулықтан шығарамыз оны, балалар, иә? Оқулықтан шығарамыз. Оқулықтың 14-ші жаттығудың 5-ші есебі деген шығарайық бірінші. Оқулықтан да жаттығу 14-тің 5-ші есебі. Бесінші есебінде былай дейді балалар. Конденсатор 0,4 микрокулон. Конденсаторға 0,4 микрокулон заряд бергенде оның астарларының арасындағы потенциалдар айырымы 800 вольт болды дейді. Конденсатордың сыйымдылығы қандай деген. Так. Сонымен не шығарамыз бірінші? Берілген жазайық, иә? Берілгені Q тең 0,4 микрокулон. Q тең 0,4 микрокулон. Арасындағы потенциалдар айырымы. U. Ол Delta V немесе U екеу бір нәрсе ғой балалар. Бұл соңында бұл кернеу деп аталады. Бұл сол кезінде айтам тағы да. 800 вольт. 800 вольт. Табу керек конденсатордың сыйымдылығын табамыз. Конденсатордың сыйымдылығын табу керек. Но балалардың барлығына солай айтамын, балалар да солай істейді балалар. Q тең су деп балалардың жаттайтын формуласы бар. Q вот осы формуланы жаттап алсаң, барлығын содан айналдырып тауып аласың. Q тең су деп қояды. Заряд то есть ол конденсатордың сыйымдылығы мен потенциалдар айырымының көбейтіндісіне тең. Біз айтып едік қой өткенде, мысалы конденсаторды зарядтағанда қанша потенциалға қосасың, соған тура пропорционал болады. То есть розеткідегі кернеу қанша болса, соған сол өсе берсе, Q заряд өсе береді. Осының енді пропорционалдық коэффициенті ол конденсатордың сыйымдылығы деп аталады. Бірақ ол мына Q-дің шегі бар. Бір кезде ол жаңағы конденсатор жанып кетуі мүмкін. Арасындағы диэлектрик кесіп өте шығады зарядтар. Жанып кетеді. Ол оның максимал шегі деңіз. Енді осыдан сын табамыз. Е, балалар, сын тапсақ, С тең болады. Q бөлінген U болады. Е, Q бөлінген U орнына қоямыз. Неше болады? 0,4 микро десе оның минус 6 дәрежесі, е? Бөлеміз, U дегеніміз 800. Есептейміз, неше шығады екен. Шығады бұдан бізде 0,5 көбейтілген 10 минус 9 дәрежесі дейді. 0,5 көбейтілген 10 минус 9 дәрежесі фарад. Значит, бұл 0,5 нано фарад дейміз. 0,5 нано фарад. Вот жауап осында біледі. Екен, иә? Келесі есепті айтады балалар. Жаттығу 14-тің 6-сы. Жаттығу 14-тің 6-сы. Жаттығу 14-тің 6-шы есебі, да? Бұл жерде жаңағы сурет берілген, иә, балалар. Сурет берілген 22-нің 6-сы дейді. Соңғы сурет, иә? Төрт конденсатор параллель, оған біреу конденсатор параллель. Төртеу параллель, оған біреу параллель. Так, былай сызайық та. Бір параллель. Одан кейін төртеу дегенде біреу. Мында біреу, екеу. Мына жерде біреу. Вот былай қарай міне. Конденсаторлар осылай жалғанған екен де. Мындай дегенсіз, иә? Мынау жіптің түйіні деп аталатын нүктедер балдар. Ол жаңағы үш жіптің қосылған жері дегенсіз.
Осылай болса дейді, е? Сосын кейін әр қайсысындағы недер берілгенше. Конденсатордың сыйымдықтары берілген. Мынау 16 дейді. Мынау 16. Мынау 20. Мынау 30. Мынау 24. Бұлардың барлығының өлшемі бірдігі. Нанопарат пен берілген. Нанопарат. Так, мен енді төтелеп шығарайын балалар. Формулаларын бәрін жазбай ақ қояйық. Yes. Барлығы сыбыр сой екі десек. Ең алдымен мына екеуін қосамыз міне. Мына екеуі жаңағы тізбектеліп қосылған. Тізбектелгенде олардың формуласын өткенде жазғам, я? Оны біз С штрих деп қояйық. С штрих. Ол екеуінің көбейтіндісін қосындысына бөлеміз. Да? 24 көбейтесің 24 астында 24 қосылған 24 болады. Да? Неше болады? 12 болады ғой деймін, я? 12 болады. 12 нанофарад. Да? Тәк, одан кейін мына екеуі. Одан С2 штрих деген екеуі. Тоже параллель қосылған. Значит, үстінде көбейтіндісі болады 20 көбейтілген 30. Астында бөлеміз 20 қосылған 30 болады, я? Значит, неше болады? Үсті 600 болады, асты 50 болады. 50-ді 600-ге бөлсең, ол да бір 12 шығады ғой деймін, я, балалар. 12 шығады ол да. 12 нанофарад. Енді ол мынау С штрих екеуін қосыңыз. Мынау тоже С2 штрих. Енді мында 16 деген бар. Үшеуі параллель қосылып тұр ғой. Енді үшеуін тура қосып саламыз, е, параллель қосылса. Значит, С жалпылама ол неменеге тең болады? 16 қосасың 12 қосасың 12 24 40 болады ма? 40 болады ғой деймін, я, балалар. 40 нанофарад болады. 40 нанофарад. Вот осы саған. Бұның біз жаңағы недерін жазғанымыз жоқ, берілгенін бәрін, я, балалар. Кіте төтелеп шығарайық, уақыттың бәрін оған алдыра бермейік, да? Келесі 14-тің 7-сі дейді. Жаттығу 14-тің 7-сі. Жаттығу 14 7. Есептің берілгенде былай дейді. Жазық конденсаторы астарларының әр қайсының ауданы 520 сантиметр квадрат. Естең 520 сантиметр квадрат. Екі пластинка бар ғой. Біреуінің ауданы дейді. Есепке де біреуінің ауданы алынады. Формулада да сол тұрады. Оны 12 вольт тоқ көзінің кернеуіне қосқан кезде дейді. Кернеу потенциалдар айырымы 12 вольт. 12 вольты тоқ көзінің кернеуіне қосқан кезде астарларында 55.2 нанокулон заряд пайда болды дейді. Q тең 55.2 нанокулон заряд пайда болды дейді. Заряд болды. Сонда ауадағы конденсаторды бір-бірінен қандай қашықтықта орналастыру қажет дейді. Ара қашықтығын дын табу керек, иә? Ара қашықтығын дын табу керек. Бізде енді қандай формула бар? Бәрі жаңағы нені қолданамыз? Жаңа Q тең су, да? Вот Q тең СУ. Q тең СУ. С дегеніміздің өзі конденсатор болғанда ол эпсилон, эпсилон 0 көбейтілген S бөлінген D болады. Көбейтілген U, да? Енді осыдан D-ны тапсақ, D тең болады. Бізде немене болады? D тең болады. Эпсилон, эпсилон 0 S көбейтілген U бөлінген Q осындай болады. Я? От орнына қоямыз енді. Так, эпсилон деген. Ауада эпсилон бірге тең, солай ма? Бірге тең.
Электр тұрақтысы деген эпсилон ол 8.85 көбейтілген 10-ның минус 12 дәрежесі деген электр тұрақтысы деген. S дегеніміз 520 сантиметр квадрат метр квадрат қайналдырушы минус 4 дәрежесі көбейтеміз, көлемі бөтеміз 12-ке. Бөлеміз нешеге? 55.2 55.2 көбейтілген 10-ның минус 9 дәрежесіне, да? Так. Шығады бұдан неше шығады? 0,1 көбейтілген 10-ның минус 3 дәрежесі. 0,1 көбейтілген 10-ның минус 3 дәрежесі метр, немесе 0,1 миллиметр болады. Сонда конденсатордың заряд жаңа пластинкаларының арақашықтығы дегеніміз соған теңдейміз. Иә? Біз бұл айтқанда суретін былай салсақ міне. Екі пластинкасы тұр, иә. Вот былай қарай міне. Мынау ғой арақашықтық деп отыр. Арақашықтығы мынау. S деген мынаның біреуіне ауданы, Q деген біреуіндегі заряд болды. Осылай қарай болады дейміз, иә. Так, келесі есебіміз балалар, иә. Келесі есеп жаттығу 14-тің 8-і дейді. 14-тің 8-і деген есеп. Так, жаттығу 14-тің 8-і жазамыз, иә? Жаттығу 14-тің 8-і. Так, есептен берілген оқиық, иә? Жазық конденсатор әрқайсының ауданы 59 сантиметр квадратқа тең дейді. S тең 59 сантиметр квадратқа тең. Екі пластинкадан тұрады ғой. Тең. Астарла тең астарлардан тұрады дейді. Екі пластинка деген сол. Олардың арасында шыны қабат орналасқан. Шыны десе біз оны қайтеміз. Оның шынының диэлектрик өтімділігі 7-ге тең болады оны. Есептер жинағынан немесе справочниктен аласың деген сол. Олардың арасында шыны қабат орналасқан. Электр өрісінің кернеулігі 10 мегавольт бөлінген метр. Кернеулік 10 мегавольт бөлінген метр болған кезде конденсатордың шыны қабаты тесілсе дейді. От ең шегіне дейін, иә. От жаңағы кернеуді көбейте беріп соған жеткенде тесілсе, онда конденсаторда қандай максимал заряд жинауға болады? Ең үлкен максимал зарядын табу керек дейміз. QM табу керек. Максимал зарядын табу керек. Біз айттық қой жаңа, бүйтіп айтқам, иә, конденсатордың жинайтын заряды ол жаңаға қосатын кернеуге немесе тоқ көзіндегі кернеуге тура пропорционал деп. Вот екеуінің арасында пропорционалдық коэффициент конденсатордың сыйымдылығы болады. Бұдан енді мынандай логикамен ойлауға болады ғой. Кернеуді зарядтайтын потенциалды немесе кернеуді көбейте берсең, зарядқа конденсаторға көп заряд жинайсың деп. Но енді ол мағынасы мәні де сол ғой, мысалы конденсаторға неғұрлым көп заряд жиналған дұрыс болады, да? Сосын не істейміз енді? Сонда енді кернеуді көбейте берсең, онда зарядты көп жинай береді екен деп ойлауға болмайтын болып отыр ғой, иә, бұл.
Өйткені керні өте көбейіп кетсе, конденсатордың ортасындағы мына қабат тесілетін. Мысалы, суреттің былай қарай сызық қой, мына биткен өткен дейі. Мына конденсатордың мына бір пластинкасы, келесі пластинкасы былай қарай мына биткен. Ортасында жаңағы слой бар. Конденсатордың ортасындағысы бұл диэлектрик. Мына үш слойдан тұрады осылай қарай, иә. Сонда бұның сыртында жаңағы мынандай несі тұрады. Сыйымдылығы тұрады, жазу тұрады. И кернеу тұрады биткен. От қанша зәрия жинауға болады деген. Осыдан білуге болады. Мына сыртында этикеткісі болады, сонда жазу тұрады. Сонда мысалы кернеуі бәленбай болтыға дейін деген шегі болады бұны. Содан ары қарай көбейтуге болмайды деген. Егер көбейтіп жіберсең, онда жаңағы конденсатор жанып кетеді, немесе тесіліқ болады. Ал кернеуді одан аз болса болады, ол бірақ аз болса, ол жаңаға неменесі азая береді. Жинайтын зарядты азая береді дейміз. Соған. Сонда шектелетініміз соған байланысты. Сонда енді вот бізде жаңағы кернеулікті электрөрсінің кернеулігін берген, иә. Соны үлкейтті ғой, кернеулік мен кернеулік арасындағы байланысты қазір көрсетемін мен. Сол кезде заряд қаншалықты ең көп заряд жинауға болады дейміз. Енді қалай шығарып болады деген. Кернеулік пен кернеу екеуінің арасында мынандай не бар балалар. Кернеулікті электрөрсі дегенде өткенбіз, оның өлшем бірлігі, бұның өлшем бірлігі. Ол ньютон бөлінген кулон болады. Немесе өлшем бірлігі оның вольт бөлінген метр деген өлшем бірлік бар. Осыдан қарап ақ бұның формуласын өзің ойдан құрастыруға болады. Ньютон деген күш, а кулон дегенің ол заряд, немесе былай немеге тең болады екен, иә. А вольт дегеніміз ол жаңағы потенциалдар айырым, немесе кернеу, метр дегенің ара қашықтығы д дегеніз. Сонда у бөлінген д болады екен ғой кернеулік дегеніміз, иә. Кернеулік у бөлінген д болады дегеніз. Енді не істейміз? Осыдан енді уды табайық да. Уды тапсақ бізде у тең болады, е көбейтілген д болады да. Е көбейтілген д болады. Енді жаңағы Q тең суды жазамыз жаңа QM тең болады S но UM да. Енді ол немене болады? Енді осыдан Q-ді тапсаң Q тең болады QM. С-ның орнына қоямыз жаңа эпсилон эпсилон 0 S бөлінген D да. UM-ның орнына қоясың жаңа EM максимум мәні көбейтілген D деп. Осыдан D-дар қысқарып қалады, иә. Сосын енді зарядтың шамасы шығады екен енді, да? Сонда электр сыйымдылығы, диэлектрик өтімділік, электр тұрақтысы, бір пластинканың ауданы и жаңағы кернеуліктің максимум мәні. Бізге енді осы беріліп тұрған мына максимум мәні болып тұр ғой сонда. Ең шегі десе. Енді орнына қоямыз 7 көбейтілген 8 85 10-ның минус 12 дәрежесі. Көбейтесің S дегеніміз 59 көбейтілген 10-ның минус 4 дәрежесі. 10 минус 4 дәрежесі. Но EM дегеніміз 10 көбейтілген 10-ның 6 дәрежесі. Да? Осылардың бәрін есептейміз. Так, 7, 8, 85, 10-ның минус 2 дәрежесі. 10-ның минус 12 дәрежесі дегенде мәжір. 10'ın minus 12 derecesi. 59 10'ın minus 4 derecesi. 10 көбейтілген 10'ın 6 derecesi. Бұдан сонда шығады екен балалар, иә. Білесіз, былай шығады. 36 55 10'ın minus 9 derecesi. 36 55 10'ın minus 9 derecesi. Кулон немесе шығады 36 55 нанокулон деген. Вот нана кулон. Есеп жауабына келмейді балалар, көрдің бе? Келмейтін себебі бұл жаңағы есепте өздері теріс неметкен. Шыны деп алғанда оның орнына эпсилонның орнына бірді қойған ауа деп есептей берген адар. Диэлектрикті. Сол кезде егер ауа деп есептесең, то есть ананы 7-ге бөлетін болсаң, жаңа кітаптағы жауабы шығады. Значит, есепте құрастыруда қателік бар. Но логикалық қателік емес, ол жаңа механикалық қате шығарған. Может, кітапқа теріп жазған, қате жіберді ме? Әйтеу сондай бір шатақтар бар, иә? Вот осындай балалар, енді үйге балалар, иә? Үйге.
Üge okuluktan жаттығу 14'tün нешіншісі 1 2 4 9 1 2 4 9-шы есептерін шығару. Есептерін от шығару. Бұл үйге тапсырма осында екен. Не балдар? Осымен бұл сабағымызды аяқтайық. Назарларыңа рахмет балдар. Сау болыңыз.